Президент былтырғы жолдауында тәуелсіз әрі жауапкершілігі жоғары бұқаралық ақпарат құралдары болмаса, қоғамды одан әрі демократияландыру мүмкін еместігіне сенімді екенін айтты. Сондықтан мемлекеттің мүддесін, қоғамның сұранысын және медиа саланың даму үрдісін ескере отырып, бұқаралық ақпарат құралдары туралы заңды қайта қарау керек деген болатын. Осы ретте жауапты министрлікке салалық заңнаманы жетілдіру міндетін қойды. Журналистин қызметі бүгіннен басталған жоқ. Ұлт ұстазы Ахмет Байтұрсынов бастамашы болған Қазақ газеті қоғам санасына сілкініс жасады. Қанша уақыт өтсе де қалам ұстаған қауым сөздің құнын түсірмей биліктің 4-ші тұғырында келеді. Қыбырлағанды көрсетіп, сыбырлағанды естіртетін ақпарат ағынына ілесу үшін журналистке қойылатын талап та өзгерді. Ал олардың қызметін заң жүзінде жетілдіріп, дамыту әлде өз деңгейінде емес. Халықаралық тәжірибелерді ескерген масс-медиа туралы заң жұртшылық талқылауына түсті. Жаңа термин онда баспасөз картасы туралы. Көпшіліктің дауы болып отқан осы баспасөз картасы үшін айтқанда, менің ойымша оны енгізіп көру керек негізі. Енгізіп көру керек, ол қаншалықты өзін ақтай алды, қаншалықты журналистке, журналистің мысалы құқығы бар, журналистің имиджі бар, журналист статусын қаншалықты көтере алады, журналистке қаншалықты осы қоғамға, қоғамда мысалы қазір өзіміздің статусымыз жоқ бір мамандық иесіміз ғой, сол қаншалықты ақтай алатынын біз бір көру керек. Егер ол шындығында да кәдімгідей ойдағыдай журналистің көлінен шығатындай болып жатса, оны ары қарай дамыта беру керек. Ал егер ол шынымен де бұрмаланып, тек қана тәуелді етіп жатса, онда оны алып тастау керек деп мен есептеймін. Заң жобасы аясында журналистердің мәртебесін көтеру, мемлекеттік ақпараттық саясатты қаржыландыру тетіктерін реформалау, өзін өзі реттеу институттарын дамыту, телерадио хабарларын тарату саласындағы трендтерді өзгерту жоспарланған. Ақпаратқа қол жеткізу мәселелері туралы заңға түзетулер әзірленді. Ұсынылған өзгерістер азаматтардың ақпаратқа қол жеткізу құқығын заңсыз шектейтін мемлекеттік органдардың жауапкершілігін күшейтпек. Бірақ медиа заңнаманың нақты айқындалмаған тұстары да жетерлік. Тағы бір айтатын нәрсе, ресми ақпараттарды алуға, жауап алуға 2 күн, бейресми ақпараттарды жауап алуға 3 күн көрсетілген заңда. Яғни ақпарат беруші мекеме өзіне осындай күндер ала алады сізге беретін ақпаратты дайындауға. Және оны егер өзі әзір бұл ақпаратты бере алмаймын деп шешсе, онда оны 15 күнге дейін ұзарта алатыны бар. Ақпараттар тез жылдам алмасып жатқан кезеңде бұны күнмен белгілеудің өзі де ақылға сыймайды. Өйткені қазір жылдам ақпарат кезеңі 2 күнде сіздің ақпаратыңыз ескіріп кетеді. Бұның барлығы да ақпараттың жылдам таратуға кері әсер ететін, нұқсан келтіретін жағдайлар. Масс-медиа туралы заңда журналистерге, мысалға журналистердің кәсіби міндетіне кірмейтін функцияларды атқаруға тыйым салу деген сияқты, сондай-ақ кәсіби шеберлігі үшін ақы төлеу, тәлімгер болған үшін ақы төлеу деген нәрселерді де анықтау керек сияқты. Осы заңның бір жаңағы тармақтарында мына қаржы министрлігімен бірлесе отырып, мына әсіресе баспасөзге жазылу барысы қазір қиындап бара жатыр. Сол баспасөзге жазылу барысында арнайы қаржы бөлу мәселесіне де осы қаралған. Бірақ бұл жерде бір нәрсе, мен үнемі айтып жүрім, жаңа мемлекеттік ақпарат құралдарына ғана көңіл бөлініп, министрлік тарапынан мына жеке тәуелсіз басылымдарға тысқары қалмау керек деп есептеймін. Гранттың көздерін қарастыру, осы дүниелер негізі жүзеге асып жатса, бұл бір жағы қолдау болып есептеледі. Бірақ жаңағы сөз тең дәрежеде, меншік нысанына қарамастан тең дәрежеде бөліну керек. Енді әзірленіп жатқан масс-медиа туралы заңға қатысты қоғамда талқылау көбейген соң құжаттың бірқатар бөліміне өзгеріс енгізілді. Заң жобасын дайындаған Ақпарат және қоғамдық даму министрлігінің хабарлауынша, төтенше жағдай кезінде журналистер өкілетті тұлғалардан рұқсат сұрауы керек деген нұсқа алынып тасталды. Сондай-ақ журналист мәртебесін күшейтетін баспасөз картасын берер кезде комиссия құрамында министрлік өкілі болмайды. Ал бұл картаға ие болған тілшілер мемлекеттік орган ұйымдастырған кез келген шараға аккредитациясыз өте алады. Дегенмен бұл заңның соңғы нұсқасы емес. Асқар Тәжиев, Айбек Қажыбай, Дархан Тоқсейіт, Қызылорда телеарнасы.